Бүгін Қарағандадағы Теміртау электрометаллургия комбинатының жұмысшылары наразылыққа шықты. Азаматтар екі айдан бері жалақы алмағандарын айтады. Тіпті еңбек демалысына шыққандар оның өтеуінді алмаған екен. Нұрадин Ешімов Теміртаудағы ірі кәсіпорнында үш жылдан бері еңбек етіп келеді. Зейнетке шығуына төрт ай қалғанда қысқартуға ұшырағанына қапалы. Онсыз да мардымсыз жалақы алып келген жұмысшы жалақысыз қалғанымызды Теміртау электрометаллургия комбинатының басшылығы түсіндірмей отыр дейді. Не үшін деген білмеймін, жаңағы қол қойған нәрсемізді экономический жағы кризиске байланысты деген сокращение штат деп сөз. Енді қаяққа жұмыс қалатынын төрт ай қалды маған. Екі айдан бері еңбек ақыларын көрмегендер зейнетақы қорларына да бір тиын аударылмағанын айтады. Техникалық қауіпсіздік шаралары да қарастырылмаған деген кәсіпорын жұмысшылары арнайы киім тігілі апта сайын берілетін дәрі дәрмекті де көрмедік деп қынжылады. Ал ай сайын ауысатын басшылары білгендерін істейді дейді. Менің алатыным өз айналдырған 50-60 мың, ету оның жатысы не болады? Бір айға 30 мың жеп қояды жоқ деген де адам. Оның сосын біз не істейміз? Халықтың жартысы осы отырғандарды. Жартысы ипотекада, жартысы кредитте отырған кісілер. Осы 2007-ден бастап, уже қанша 8 директор ауыстырды біз. 9-шы директор келеді. Қазы өзі келеді, өз условиясын қосады. Комбинаттағы жұмысшылардың еңбек ақы дауына Теміртаулық прокуратура да араласыпты. Құзырлы орган қызметкерлері бұл жағдайға қатысты тексеріс жүргізуді жоспарлауда. Шағым бойынша біз аталған комбинатқа тексеріс жүргізді. Қазіргі кезде жұмыскерлердің барлығына жалақыларының 50% өтелді. Ал қауіпсіздік техника шаралары бойынша тексерісті еңбек инспекциясы жүргізетін болады. Ал жұмысшыларды күнде ертең деп сендіріп келген комбинат басшылығы жұмысшылардың шағымын негізсіз деп түсініктеме беруден бас тартты. Ал құқықтары тапталған қара жұмыс иелері әлі де еңбек инспекциясына арыз түсіреміз деп отыр. Мейрамгүл Салқынбаева, Айдын Жақан, информ бюро 31 арна, Қарағанды облысынан.